Хе-хе, папс. Хе-хе. Бәріңе сәлем. Бүгін біз эмоджилер арқылы эмоцияларды үйренеміз. Біз әр жұмыртқаның ішіндегі сезім әлемін ашқалы жатырмыз. Жұмыртқалар ашылсын. Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Қуанышты сезім. Бізге бақытты жүзіңді көрсете аласың ба, жас досым? Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Бұл көңілсіз жүз. Сен оны қайталай аласың ба? Бұл эмоция бәрімізде болып тұрады. Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Уа, нағыз қуаныш. Бізге өзіңнің ең қуанышты күлкіңді көрсетші. Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Ашулы бет. Кей кезде ашуланып тұрған да жөн. Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Біздің досымыз ақымақтыққа салынып кетті. Сен де бет аузыңды тыржитып көрші. Біз бүгін эмоциялардың түр түрін бастан өткердік. Барлығына сәлем! Жұмыртқалардан шығатын тосын сый видеосына қош келдіңіз. Бүгін біз пішіндерді зерттеп, олардан бірдеңе құрастырып көрейік. Бастайық! Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Біздің бірінші пішініміз шаршы. Бұл үйдің қабырғасы болсын. Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Тамаша! Бұл үш бұрыш. Бұл үйдің шатыры бола алады. Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Вау! Шеңбер! Шатырға терезе қылып қояйық. Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Бұл тік төрт бұрыш. Есікті тік төрт бұрыштан жасайық. Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Сопақ пішін. Бұл есіктің тұтқасы болуы мүмкін. Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Тамаша! Жұлдыз пішіні. Аспанымызды нұрландырайық. Мынаған қара, біз барлық тапқан пішіндерімізді пайдаланып әдемі үй жасадық. Барлығына сәлем. Жұмыртқалардан шығатын тосын сый видеосына қош келдіңіз. Бүгін біз жабайы және үй жануарларын зерттейміз. Бастайық. Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Біздің алғашқы жануарымыз жолбарыс. Бұл жабайы жануар. Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Тамаша! Бұл ит. Бұл үй жануары. Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Вау! Піл. Пілдер жабайы аңдар. Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Ғажайып! Бұл жылқы. Жылқы үй жануары. Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Күшті! Бұл сиыр. Бұл үй жануары. Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Керемет! Пингвин. Ол жабайы құс. Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Тамаша! Мысық. Мысықтар үй жануарлары. Жұмыртқа жарылсын. Ішінде не жатыр? Апырай, бұл акула. Акула жабайы. Келесі кездескенше сау бол.